Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым! Сіздермен бірге заңгер Гүлмира Қарасай. Менің тұрақты оқырмандарым біледі, қаржылық құқықтық салада 14 жылдық тәжірибем бар. Және мен сот органында 18 жасынан бастап жұмыс істедім, әрі қарай өзімнің жеке юрист ретінде практикамды жүргіздім. Және көпшілік адам біледі, Инстаграмда мен именно кредитті тиімді жабуды үйрететін заңгер екенмін, иә. Себебі мен қалай тиімді кредит алуға болады, кредиттің переплатасын қалай есептейміз, қалай тиімді график алуға болады. Тіпті мына дифференцированный график туралы алғаш рет айтқан Қазақстандағы заңгер менмін, иә. Және коллекторға өткен кредиттің қалай азайтып, өзіңізге тиімді жолмен жабуға болады. Жалпы кредиттен қалай тиімді жолмен құтылуға болады. Тиімсіз алып қойған кредитті, жылдар бойы жабылмай жатқан кредитті қалай тиімді түрде жабуға болады. Даже если досрочно жауып тастауға ақшаңыз жоқ болса да, страховкасын кредиттің қалай қайтаруға болады. Және өзге де сұрақтар. Әсіресе микрозаймға артық процент төлеме деген, бұл менің ең алғашқы прям керемет курсым, себебі Манимен, Тенго, Кукукезетке қалай 100 мін тенге алып, 700 мін төлемей, тек қана алған суманы ғана қайтаруды үйреткен болатын. Сонымен қатар, арест шешу, микрокредитке график шығару, өзге де осы кредит саласында көптеген курстар өткіздім, және дәл қазір мен кредитный специалист болып табыстап деген ұранмен шәкірттерді дайындап жүрмін. Кредитный специалист мамандығына қызығушылық танытқан оқырмандарынан түскен сұрақтарға осы видеода толық жауап бергім келеді. Кредитный специалист деген кім? Кредитный специалист бұл өзге адамдарға, айналаңыздағы адамдарға қалай тиімді кредит алуға болады, қалай переплатасын дұрыс есептейміз, себебі менеджер үнемі сізге дұрыс есептеп бермейді. Сізге со страховка алған тиімді ма, без страховки ма, комиссиясын есептеп, осы бойынша консультация беретін. Және посткредит бойынша, посткредит уже кредитті алғаннан кейін оны тиімді жабу бойынша, тіпті ісіңіз коллекторға өтіп кетсе, тіпті микрокредитіңіз просрочкаға кетсе, микрозаймды жаба алмай жатсаңыз, шотыңызға арест қойылса, осы бойынша консультация беретін және сізге тиімді жолын көрсететін маман иесін кредитный специалист деп атаймыз. Кредитный специалист болу үшін юридический диплом қажет пе? Жоқ, міндетті емес. Кредитный специалист болу үшін сіз 4 жыл универде оқудың және юридический немесе финансист деген дипломның болуы міндетті емес. Жалпы бұл жерде сіз бұл қызметпен дәл қазіргі таңда бұл дипломсыз ақ өзіңіз жұмыс істей беруіңізге болады. Кредитный специалист болып қанша уақыт оқимын? Біздің тиімді несие про тереңдетілген курсында именно кредитный специалист бол дегеніміз, бұл VIP тарифінде оқытамыз, 2 ай бойы оқытамыз және ол сабақтар сізде уже 1 жылға дейін сақталып қалады. Және осы 2 айдың ішінде сіз оқып сразу уже кредитный специалист ретінде табыс тауып кетуге мүмкіндігіңіз бар. Байқасаңыз, сіз қазір университетте оқитын болсаңыз, жылына қателеспесем кемінде 700 мың теңге тұрады, иә, юридический факультетте оқитын болсаңыз. Және сіз 4 жыл оқысаңыз, кемінде 2 миллион 800 мың теңге ақшаңыз соны төлеуге кетеді. Бірақ өкінішке орай, дәл қазір дипломы сандықта жатқан юристтер көп. Дәл осы кредитный специалист мамандығын осы дипломы сандықта жатқан юристтер де жасай алады. Әрине сіздерде практика жоқ, курсқа келіп үйреніп жасап кетуге мүмкіндіктеріңіз бар. Ал егер сізде диплом жоқ болса, тоже жасауға мүмкіндігіңіз бар. Диплом болуы міндетті емес, ең бастысы практикалық білім. Бізде бір қате ұғым қалған ғой бұрыннан. Міндетті түрде диплом болу керек, міндетті түрде тек қана диплом деп біз қағаз басылыққа беріп кеткенбіз. Бірақ өздеріңіз білесіздер, айналаңызда, может осы видеоны көріп отырған қанша юридический диплом бар адам бар, бірақ білім жоқ па? Тек қана теория қағаз түрінде диплом бар. Диплом ештеңе шешпейді, егер сізде кәдімгі заманға сай халықтың сұранысын қанағаттандыратын дұрыс консультация беретін білім болмаса. Вот как раз біз бұл курста сізге сразу практикалық білім береміз. Және заңның қиын тілін қарапайым тілмен түсіндіреміз. То есть сіз юрист болмасаңыз да, мен сізге миыңызды ашып шайнап құйып беремін. Мына заңда мына статья берілген. Бұл жерде былай айтылған деп статья қиын ба сізге түсіну? Себебі ол заң тілде. Мен сізге қарапайым тілмен түсіндіріп беремін. Бәрі оңай, прям пошаговый инструкциямен жасап кетуге мүмкіндік болады. 2 айдың ішінде үйреніп кетесіз. Кредитный специалист болып қанша табыс табамын? Кредитный специалист болып табыс тапқан адамдарды, енді өзім шәкірттеріме қарай практиканы көрсететін болсам, біздегі табыс 180 мың теңгеден жоғары 4 миллионға дейін. Және біз уже оқытып жатқан кезде алғашқы айдың ішінде осы курстың ақшасын ақтап алып жатқандар бар. Мысалға дәл қазіргі потокта біз әр апта сайын отчет жасап отырамыз ғой. Бізде мысалға осы қазір болып жатқан потокта 3 апта өтті. Әлі алда 5 апта уақыттар бар. Сол 3 аптаның ішінде уже курстың ақшасын ақтап алғанда,
яғни 180 мың ең төменгі табыс, егер сіз біз берген бүкіл сабақты дер кезінде көрсеңіз, бұл бірінші, біз берген оп-оңай тапсырмаларды күнделікті орындайтын болсаңыз, біз берген тапсырмалардағы әрекетті орындайтын болсаңыз, бұл жер табысқа шықпау мүмкін емес. Неліктен? Себебі прям программа построена таким образом, прям инструкция ретінде ғой, нақты қадамдармен, мынаны жаса, мынаны жаса, мынаны жаса, сонда саған былай болады деп біз уже сізге үйретіп отырамыз. Және ең маңыздысы біздің именно VIP тарифінде бізде куратордан кері байланыс болады. Куратордан кері байланыс ала отырып, клиенттерден түскен сұрақтарға жауап бере отырып, сіз оңай табысқа шығып кетуге мүмкіндігіңіз бар. Және именно толық сабақтарды көрген, тапсырмаларды орындаған адамдарда әрине табыс болады. Мынаған назар аударыңыздар. Бізде курсқа келген адамдар дәл сол бірінші күні тапсырманы орындап, келесі күні табысқа шығып кеткендер болды. Келесі күні. Және ол туралы бізде нәтижелер, результаттар шынайы, тіпті видео отзывтар бар. Гүлмира қарасай нәтиже деген инстаграмдағы парақшаға салып отырамыз. Және прям қарқынды түрде жұмыс істеп 4 миллион деп табыс тапқан адамдар болды. 4 миллион, 2 миллион 300 теңге тапқанымыз шәкіртім бар. 700 мың теңге, 1,5 миллион теңге, 2 миллион 2 миллион 800 мың теңге тапқан шәкірттерім бар. Әрине, бұл сіздің өзіңіздің уақытыңызға да байланысты болады. Сондықтан мен келесі күні табыс тауып кетем десеңіз, пожалуйста, ондай да мүмкіндік бар. Кредитный специалист болып істеу үшін маған не қажет? Техникалардан дейсіз ба? Міндетті түрде қолыңызда смартфон болу қажет. Онда сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, әрине сізде смартфон бар. YouTube-ты көріп отырсаңыз, телефон, смартфон бар. Бастапқыда осы смартфонмен жасап кетуге де мүмкіндік бар. Ноутбук, компьютер бар болса өте жақсы, жоқ болса бұл кедергі емес. Неліктен? Себебі бір айтайын историяны. Мадина Кәкен деген шәкіртім болды. Өткенде біз жаңа кері байланысын курс туралы айтып отыр ғой. Былай дейді, мен тек қана телефонмен жұмыс істеп отырмын дейді. Және бір аптаның ішінде, қателеспесем, 117 мың теңге табыс тапқан. Видео отзывын көресіздер ғой. 117 мың теңге табыс тапқан. Және оның смартфоны әлсіздеу екен. Экраны, кішкентай ма экраны сынып қалған ба, енді баламен декретте отырған ана ғой. Соның күйеуіне айтқан ғой, мені Каспи Голдында, мен мынанша табыс таптым деп Каспи Голдына түскен ақшасын көрсетсе, күйеуі военный екен, әскери қызметші. Маған өзінің телефонын беріп кетті. Мә, сен менің телефонымды ал. Рас, сен аптасына осындай почти менің зарплатама тең ақшаны тауып отырған болсаң, күйеуі әскери қызметші, иә. Сен бір аптада осындай 117 мың теңге табыстап отырсаң, мә, саған телефонды қалдырып кетем деп, үйге өзің телефон қалдырып кетеді. Главное, сен жұмыс істе деп. Себебі күйеуімнің телефоны менікінен әлдеқайда жақсы деп. Сондықтан бастап қайтапта сізге жай ғана смартфон қажет, оның ішінде қалай жұмыс істеу керек, ол барлығы курста прям шайнап берілген, сізге тек қана жұту ғана қалады, және әрине клиенттерден ақшаны алу ғана қажет. Қалады. Кредитный специалист болып жұмыс істеу заңды ма? Мен заңгермін. Заңгер болмас бұрын маған өзімнің атыма дақ келтіргім келмейді. Ата-анам бар, я, мүмкін мен инстаграмдағы мен ата-анамның достары қарайды, ютубта менің ата-анамның достары қарайды. Яғни өзімнің отбасымның дәрежесін түсіретін, ата-анама сөз келтіретін заңсыз әрекетпен мен араласпаймын. Ең алдымен мен өзімнің абыройымды емес, мені дүниеге әкелген ата-анамның абыройын ойлаймын. Бұл бір. Екіншіден өзімнің абыройым бар, я, қалай халықтың алдына шығамын дегендей. Үшіншіден мен заңгермін. Бұл менің заңсыз әрекетті жасауды үйрету, бұл менің өзімнің профессиямда сын болушы еді. Сондықтан әрине бұл заңды. Сізге курста тек қана заңды жолдар ғана үйретіледі. Бірде бір мен курсымда былай жасасаң, мынау заңсыздық арқылы жасап табыс тауып кет деген әңгіме жоқ. Оның үстіне мынаған назар аударыңыздар. Кредитный специалист болып табыс тап курсы заңға сүйенген. Сіз заңның статьяларын дұрыс қолдана отырып, өз клиентіңізге осыны үйрете отырып, құқықтарыңызды қорғайсыздар. Тоже самое, мысалға, арыз шешу курсы. Арыз шешуді үйретеміз ғой. Кейбіреулер сұрайды, менің қарызым бар ғой, бірақ осылай арыз шешу заңды ма деп. Заңды жағы бар. Сіз әрине заңды білмегендіктен көп адам енді айып етпеңіздер қатты десе, біздің қазақта қараңғылық бар кішкене. Орыстар сотқа барады зданиеге. Мен бұрын заңгер ретінде сотта да істедім ғой. Орыстардың әжелері, студенттері, жастар келеді сотқа, қорықпай тұрып кәдімгідей тақ-тақ сөйлейді. Хотя заңгер емес. Просто солай подкон, солай просто грамотно деуге болады. Біздің қазақтар өзінің қаржылық құқықтық сауатын ашуды енді ғана бастап жатыр ғой. Сондықтан бұл жерде қорқатын дәнеңе жоқ. Мейлі сіз заңның статьяларын білмесеңіз де, сіз ешкімді барып ұрмайсыз, соқпайсыз, иә? Яғни заңға қайшы әрекет жасамайсыз. Сондықтан қорқудың қажеті жоқ. Заңды білмейсіз ба? Біз сізге үйретеміз. Келіңіздер, үйреніңіздер, тем более табыстарыңызды.
Осы орайда бір сұраққа жауап беріп кеткім келеді, мен қосымша клиенттер таба аламын ба деген, иә. Адам күні адаммен. Мен сіздердің арқаңызда табыс тауып отырмын. Мен оны ұялмайтын. Себебі көпшілігі мына Инстаграмда, Ютубта жазады ғой. Блогерлер біздің арқамызда ғана табыс тауып отыр деп. Бірақ біз Инстаграм болғанға дейін де табыс таптым. Мысалы, мен заңгер ретінде өзімнің клиенттеріме қызмет көрсетіп табыс таптым. Сәйкесінше, сіз де айналаңыздағы адамдардың арқасында табыс тауып отырсыз. Тек қана блогерлер подписчиктерінің арқасында, немесе блогерлер YouTube-тағы подписчиктерінің арқасында табыс тауып отырған жоқ. Сіз де айналаңыздағы адамдардың арқасында табыс тауып отырсыз. Мысалға, сіз аспазшы болып жұмыс істесеңіз, сіздің асханаға өзге клиенттер, адамдар келіп тамақты алмаса, сіз әрине табыс таппайтын едіңіз. Сіз еден жуушысыз ба? Сізді неліктен ол жұмыс қалды? Себебі ол офисте адамдар жүреді. Кез келген адам, мұғалім, дәрігер, біз бәріміз өзге адамдардың арқасында табыс табамыз. Ең басты ключевой факт, қараңыздар, ключевой. Сіз өзге адамдарға зиян тигізіп емес, мысалға ойын автоматтарын қойып, содан табыс табатын болсаңыз, сіз қаншама адамның бала-шағасын сол ойынға кіріп, қаншама отбасындағы еркектердің табыстарын соған салып, арам жолмен ақша тауып отырсыз. Вот факт, сіз адал жолмен тауып отырсыз ба? Арам жолмен ба? Ойын автоматтары, казино, алкоголь, оның барлығы сіз уже арам жолмен өзгелерге зиян тигізу арқылы табыс тауып отырсыз. Ал егер сіз өзгелердің кредитке қатысты көзін ашып, заңды үйретіп, шоттарын аресттен босатып, кредиттің переплатасын азайтып төлеп, банктің құлына айналмай, қаржылық құқықтық сауатын арттыру арқылы табыс табатын болсаңыз, адал қызмет көрсетіп, бұл әрине сіздің өзіңізге де жақсы болады. Енді клиенттерге келетін болсақ, достар, қараңыздар, жоғарыда айттым ғой, біз адам күні адаммен, адамдардың арқасында табыстаймыз. Әрине, сіз бұл жерде клиенттермен жұмыс істейтін боласыз. Бірақ клиентті қалай табам деген проблеманы сразу алып тастаңызшы. Неліктен? Себебі ойланыңыз. Сіздің басыңызда кредит бар ма? Сіздің ата-анаңыздың басында кредит бар ма? Айналаңызда қазір кім? Сіз жұмыста отырып көріп отырсыз ба осы видеоны? Айналаңыздағы офистегі адамдардан сұраңыз, кредитің бар ма деп. Ипотека бар ма? Енді пашты барлығында бар. Қазіргі статистикаға сүйенетін болсақ, биыл өткен жылмен салыстырғанда 42% жоғарылаған ақшалай кредит алу. Хотя пандемия, ақша жоқ деп, енді ақшалай кредит алу 42% жоғарылаған. Дәл қазіргі осы видеоны түсіріп отырған кездегі статистикаға сүйенсек, бізде 10 триллионнан жоғары ақша берілген кредит. А Қазақстанда 19 миллион халық болса, былай есептейтін болсақ, примерно бір адамның басында 1 миллион 900 мың кредит бар. Бұлай ересек адамдардың басына шағып есептегенде. Может, сіздің именно басыңызда кредит жоқ, бірақ басқа адамның басында 5 миллион кредит бар. Яғни бөліп-бөліп адам басына шаққанда бір қазақстандықтың басында 1 миллион 900 мың кредит бар. Айналаңызда 5 адам бар ма, кемінде соның үшеуінде кредит бар екеніне мен гарантия бере аламын. Неліктен? Себебі мен күнделікті сол адамдармен жұмыс істеп жүрмін. Енді осының барлығын көріп отырсыз, қалай сіз клиент болмай қалады деп ойлайсыз? Оның үстіне біз клиенттермен қалай сөйлесу керек, клиентке қандай смс жазу керек, клиент сізден мынаны сұраса не деп жауап беру керек, оның барлығын пошагово сізге дайындап қойдық. Және ары қарай сұрақтар туындап жатса, уже VIP тарифте куратордан кері байланыс алып жұмысты істей бересіз. Менің негізгі жұмысым бар. Мен мұғаліммін. Кредитный специалист болып қосымша табыс таба аламын ба? Оған уақытым жетеді ме? Қараңыздар, достар, именно кредитный специалист жұмысы бұл онлайн жасай беруіңізге болады. Әрине, онлайннан кейін табысыңыз көбейген кезде офлайн офис ашсаңыз болады. Себебі менің әртүрлі қалада өзім шәкірттерім бар. Олар енді 2 миллион, 3 миллионнан жоғары табыс табады және өздерінің офистары бар. А бастапқыда декретте отырған ана болсаңыз, немесе сіздің тұрақты түрде жұмысыңыз бар болса, иә, 9-дан 6-ға дейін істейтін, немесе суткамен жұмыс істейтін мұғалім, дәрігер, кез келген адам бұл мамандықты менің курсыма келіп үйреніп, игеріп, жұмыс жасап табыс тауып кетуіне мүмкіндік бар. Мұғалім болсаңыз да мұндай мүмкіндік бар. Неліктен? Себебі бұл жұмыс тек қана 9-дан 6-ға дейін сіздің уақытыңызды алмайды. Сіздің тұрақты жұмысыңыз болған күннің өзінде сіз онлайн түрде күніне 1-2 сағат уақытыңызды бөліп жасай беруге мүмкіндігіңіз бар. Мен былай ғой, сіздің тұрақты жұмысыңыз бар ма? Сразу ол жұмысты тастап барлығын мынаған көңіл бөл деп айтпаймын. Қазіргі шәкірттеріме айтамын. Күніне 1-2 сағат. Таңертең 1 сағат ерте тұрдым, сабақты көрдім. Кеште 1 сағат дегенде, иә, түсте 1 сағат әбет беріледі ма, соның жарты сағатын осы сабаққа арна деп. Пока солай параллельно алып жүруге болады. Кейін егер мына кредитный специалист курсынан кейін сіз 500 мыңнан жоғары табыс тауып жатсаңыз, сіздің мына жердегі жұмысыңыз сізге мысалға 80 мың, 120 мың зарплата келіп отырса, әрине мына жұмысты қойып, тұрақты түрде мынамен айналысуға болады. Бірақ бастапқыда мына жұмыстан бас тартып, тек қана мынаған арна дегенді бермейміз. Себебі диверсификация болу керек, иә, қаржы істер бойынша маман ретінде айтарым. Күніне
1-2 сағатыңызды бөліп, бастапқыда хотя бы кемінде 150 теңге табыс табуға мүмкіндігіңіз бар. Бірақ тіпті күніне 1-2 сағатты бөлетін мен шәкірттерім, мысалы, қазір мен көріп отырмын мына жерде, жағы VIP топымда маған отчет тапсырып отыр. Қазір 3 аптаның ішінде курстың бағасын ақтап алды. Сондықтан ең кемінде 150 теңге табыс табуға мүмкіндігіңіз бар. Бұл сіздің ішкі ниетіңізге де байланысты болады. Қорқыныштан арылып, тәуекел етіп бастап кетсеңіз, айналаңызда клиенттер көп, оларға сіздің көмегіңіз қажет болады, әрине көмектесу арқылы табыс таба аласыз. Себебі кредитный специалист мамандығы дәл қазір трендтегі мамандық. Естеріңізде ме, алғашында Instagram шыққан кезде барлығы SMM деп SMM дегеніміз, яғни social media marketing дейді, ол трендтегі мамандық болды. Дәл қазір Instagram-ды барлығы біледі, уже жаттап алды. Дәл қазір қазақтарға кредит бойынша кеңес беретін специалистер қажет. Трендтегі мамандық именно кредитный специалист. Қалайтысын болады, дәл қазір, мысалға, дәрігерлер қажет, мұғалімдер қажет дейміз ғой, бірақ байқасаңыздар, қаншама қазақ кредитте жүр, қаншама қазақ проблемамен микрокредитке кіріп кетті. Соларға бір көмектесетін кезінде біздің Абай, Міржақып Дулатұлы, Ыбырай атамыз сияқты қазақтардың көзін ашатын адамдар қажет. Неге сол мамандықты, неге сол Абай атамыздың, Ыбырай атамыздың ісін сізге жалғастырмасқа кезінде бізде білім беретін мектеп болған жоқ. Аға оқу ағартушылық ісімен Ахмет Байтұрсынұлы, Ыбырай Алтынсарин айналысты ғой. Неліктен сізге осымен айналыспасқа? Сізге бір маңдайыңызда жұлдыз бар болып туылудың қажеті жоқ. Сізге Оксфорд, Кембриджді, КазГУ-ды бітірудің қажеті жоқ. Өзіңіздің қолыңызда не келеді, соны жасаңыз. Қолыңызда диплом жоқ па? Пожалуйста, дипломсыз курсқа келіңіз, үйреніңіз, жасаңыз. Сізде сондай үлкен бір ұлы мақсат болу керек. Мен неліктен, мысалға, Инстаграмды жүргіземін, Ютубты жүргіземін, Ютубты жүргізгенім үшін маған, мысалға, ешкім ақша төлемейді. Кейбіреулер ойлайды ғой, Ютубта осынша оқырманы бар, көп табыс табады деп. Жоқ, Ютубта маған бір тиын да табыс келіп жатқан жоқ. Енді бірақ мен бәрібір де пайдалы видеолармен сіздермен бөлісемін. Неліктен? Себебі менің ұлы мақсатым бар. Қазақ халқының қаржылық құқықтық сауатын арттырсам екен деп. Тиімді несие про курсы осы мақсатымның нәтижесінде дүниеге келді. Ол менің авторлық курсым. Әрбір сөзін, әрбір программасын, заңның қиын тілін қарапайым тілмен тиімді несие про курсында үйреттім. Сондықтан, егер осы менің ұлы мақсатым ма, сіздің ішіңізде бір, жүрегіңізде бір жылулық пайда болса, ел кетіп осы ұлы мақсатқа мен қосылсам екен, өз халқыма қызмет етсем екен деген ой туындаса, Ыбырай атамның ісін жалғастырсам екен, ағартушылықпен айналыссам екен десеңіз. Қазір алфавит үйретудің қажеті жоқ қазақтарға. Қазір кредиттің тиімдісін алып, тиімдісін жабуды. Мейлі алғыңыз келмеді ма, хотя бы алып қойған кредиттен тиімді жолмен құтылды. Қалай микрокредиттің құрығынан шығуды, қалай банктің алдында, банктің менеджерімен қалай грамотно сөйлесіп, өзінің құқығыңды қорғауды үйрету. Міне осы бойынша ағартушылық жұмысын атқарыңыз сіз. Мүмкін ала берсе, осылай біз Қазақстанды ең дамыған елдердің қатарына кіргіземіз. Егер кредитный специалист болғым келеді, табыс тапқым келеді десеңіз, және мен жауапкершілікті өз мойныма аламын дейтін болсаңыз, біз берген білімді оқимын, әрекет етемін, пошаговый инструкцияны жасаймын десеңіз, және осы арқылы табыс тапқыңыз келсе, біздің ұлы ақын жазушыларымыздың ісін жалғастырғыңыз келсе, сіз бекер дүниеге келмедіңіз ғой қазақ елінде, именно қазақ елінде мен бекер дүниеге келмедім, осы елге өзімнің еңбегімді сіңіргім келеді десеңіз, осы видеоны төменде біз WhatsApp-қа сілтеме қалдырамыз, 8-747-525-95-12, видео сол WhatsApp-қа шығыңыз, және мен YouTube арнасынан келдім, кредитный специалист болғым келеді, VIP тарифінде оқығым келеді деп жазсаңыз, біздің менеджерлер сіздерге хабарласып, толық мәліметті береді. Және айта кетерім, достар, мүмкін сіз қазір өзіңіз кредитный специалист болып жұмыс істей алмайсыз, бірақ дәл осы мамандық осыған қызығушылығы бар еді ғой деген бір танысыңыз бар болса, осы видеоны копировать ссылку деп сол адамдарға жіберіп қойыңыздар. Осылайша сіз кредитный специалистердің көбеюіне, нәтижесінде қазақтардың қаржылық құқықтық сауатын арттыруына титтей болса да үлесіңізді қосасыз. Әрине, менің каналыма подписаться кнопкасын басып, осы видеоға лайк қойыңыздар.